Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес партиялық тізім бойынша сайланатын мәжіліс депутаттарының кезекті сайлауына дайындық жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Баршаға мәлім, Қазақстан халқы ассамблеясын парламентке 9 кандидат ұсынылып отырғаны белгілі. Бүгін ассамблея кеңесі ұсынған үміткерлер Шымкент қаласына келіп үгіт-насихат шарасын өткізді. Олардың ішінде Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Сарытөбе ауылдық округінің әкімі, Қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына үміткер Ілияс Буларов сайлауалды бағдарламасын ұсынды. Басты мақсат қоғамдағы ұлтаралық және конфессияралық келісіммен тұрақтылықты нығайтуға ықпал ету. Так как я выдвинут кандидатом в депутаты мәжілісі от Ассамблеи народа Казахстана, я хочу пожелать, чтобы всегда царила дружба. Дружба между всеми народностями, чтобы все этносы объединились вокруг казахского народа, который все эти столетиями принимали на свою землю всех депортированных. Кто бы ни приезжал, какой бы этнос ни приезжал, казахский народ всегда принимал свои объятия. Вот. И по сегодняшний день, ежегодно, 1 марта, который учрежден нашим Елбасы первым президентом, Алғыс-күні, день благодарения, вот, ежегодно, 1 марта, значит, собирается дунганский этнос на казахскую кладбище, где похоронен Ноғайбай батыр, который дал землю, а также во все поселки разъезжается, говорят благодарственные слова, проводят разные мероприятия в честь благодарности казахскому народу. Қазіргі таңда Шымкент қаласының халқы миллионды құраса, оның ішінде 100-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Сондай-ақ, 3-ші мегаполисте 16 этномәдени бірлестік, қоғамдық келісім кеңесі, әйелдер кеңесі және жастар бірлестігі жұмыс істеуде. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елімізде бірлік пен тұрақтылықтың сақталуына айрықша мән береді. Сондықтан елдік ұстанымға сай сайлау үміткерлері де еліміздегі барлық этностар арасында достық қатынас орнатып, олардың ауызбіршілікте өмір сүруі және әртүрлі діндер арасында өзара түсіністік орнатуын берік қамтамасыз етпек. Хочу призвать всех казахстанцев, чтобы 10 января все пришли на выборные у свои участки.